Брейн тренерлерге ұсынатын бірінші методикам 3 күнде 42 әріп жаттату. Бұл мүмкін бе? Жалпы 3 күнде баланың миы ашып кетпей ме деген сұрақтар туындайды. Бірақ білесіздер ме, егер есте сақтаудың методикасын балаларға әріп жаттатуға қолданатын болсақ, онда бала еш қиындықсыз 3 күннің ішінде, тіпті егерде 1 күннің ішінде көбірек уақыты болса, онда 1 күннің ішінде барлық әріпті жаттап ала алады. Бірақ бұл дейтін, сіз міндетті түрде шақ күнде бәрін үйретіп тастау керексіз деген сөз емес. Сізге оның барлығын 10 сабақта үйретуге болады. Бірақ ең бастысы, бұл әріптер баланың есінде жақсы қалып, ертеңгі күні ол буындап оқығанда қиналмайтын болады. Енді әріптерді қалай жылдам жаттауға болады? Ол үшін біз не істейміз? Ол үшін әрбір әріптің дыбысталуына ұқсас, жалпы сол әріптің образы болатын бір затты табамыз, және де ол зат сол әріптен басталу керек. Мысалы, қазір мен сіздерге ағаш, яғни ағаштың образын экранға көрсетіп тұрмын. Осы ағашты ағаш деп осылай жаттатасыз. Ендеше сол ағаштың түсін, түрін, түсін, жаңағы образын жаттап алған бала әрі қарай не істейді? Мәтіннің ішінен сол ағашты іздейді. Бала алғашында дегеннің не екенін қайдан білсін? Сіздің алма деп айтқаныңыздан ол түсіне қояды ма? Әрине түсінбейді. Сол үшін де не істейміз? Сол үшін де осылай суретпен жаттатамыз. Сол кезде ол бала осындай жылдамдықта жақсы есте сақтай алатын болады. Мұның барлығы бізде табысты брейн тренер бағдарламасында толығырақ бар. Әрбір әріптің өз образын жасап береміз. Соған арналған программа жасап қойғанбыз, және де соны ғана жай ғана алып өзіңіздің оқушыларыңызға үйрете аласыз.